Сан-Паулу хайуанаттар бағында тотықұстың шағын ара деген сирек түрі пайда болды. Бұл қыс сыртқы көзге ұсқынсыз болса да биологтар үшін нағыз таптырмас олжа болып отыр. Себебі тотықұстарды көбейту тәсіліне тарихта алғаш рет қол жеткізілді. Қазір балапанға бар болғаны үш апта, ол арнайы инкубаторда сақтаулы. Бұл тотықұстар Байя штатының солтүстік шығысындағы шағын және адамның аяғы жете бермейтін аймағын мекендейді. Олар негізі толық жойылудың аздақ алдында тұр. Әлем бойынша қазіргі саны 1300-дің шамасында.